Алматы облысында жұмыс берушілер күні өтті. Облыстық білім басқармасы ұйымдастырған іс-шара өңір колледждерінің жұмыс берушілермен ынтымақтастығын дамытуды көздейді. Дөңгелек үстел барысында қатысушылар кадрларды даярлау сапасын арттыру мен түлектерді жұмысқа орналастыру мәселелерін талқылады. Бүгінгі таңда еліміздің колледждері ірі кәсіпорындар және ұйымдармен тығыз ынтымақтастықта. Академиялық дербестік шеңберінде кадрлар даярлау жөніндегі мекемелер жұмыс берушілермен бірлесіп, еңбек нарығының сұраныстарын ескере отырып, білім беру бағдарламаларын әзірлейді. Бұл туралы облыстық білім басқармасының басшысы Салтанат Беспаева облыстық отырыста баяндады. Сондай-ақ кездесуге қатысушылармен дуальды оқытуды дамыту, кәсіпорындар үшін нысаналы кадрлар даярлау және педагогтердің тағылымдамасы талқыланды. Мына бәрі колледждарда осы Алматы облысында біз жұмыс берушілерді шақырып, осындай қызмет көрсетіп, жаңағы осы проблемамызды көтеріп, қандай одарға келешекте мамандар керек екен, осын талқылап жатырмыз. Сондықтан енді ең бірінші біздің жағымыздан енді сапа. Жаңағы сапа болса, біздің жұмыс берушілер өздері бізге қазір бұрынғыдай жалынбаймыз, бүгін жұмыс берушілер өздері келіп жатыр. Өйткені қажеттілік үлкен жаңа жұмыс берушіден, сондықтан осы мамандық бойынша біз сапалы дайындап жатырмыз деп ойлаймыз. Колледж бағдарламасына дуальды оқытуды енгізу жұмыс берушілердің де мамандар даярлауға белсенді қатысатынын білдіреді. Екі жақты ынтымақтастық арқасында білім алушылар теорияны практикамен ұштастырады. Таңдаған мамандығын тікелей өндірісте меңгереді. Осы Талғар ауданындағы агробизнес колледжінің ұжымымен жақсы қатынаста жұмыс істейміз. Олардың бізге беріп жатқан көмектері өте үлкен зор. Жылда практикаға ең қажетті мамандар бойынша технологтар ғой бізде. Сол технологтар көп келеді, көмектеседі. Іс-шара аясында Талғар агробизнес және менеджмент колледжі, Санжар Жандосов атындағы Қаскелең кәсіпті техникалық колледжі мен Алматы экономикалық колледжі өзара ынтымақтастық меморандумына қол қойды. Бұл құжат бойынша үш колледж кәсіпорындар мен оқу орындары арасындағы әлеуметтік әріптестікті дамытатын болады. Тап осындай іс-шара Алматы облысының 43 техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарында өткізілді. Жазира Исаева, Хангелді Ахметханов, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан.